Ассаляму алейкум менің youtube каналыма қош келдіңіздер каналыма міндетті түрде тіркеліп пікір қалдыруды ұмытпаңыздар бүгін сіздерге осындай өте дәмді болып шығатын тефтели дайындайтын боламын бізге қажетті заттарымыз тамат, сарымсақ және де піскен күріш және де су қажет болады одан кейін тартылған ет сұйық май тұз және де өткізілген сәбіз қажет піскен күрішімізді ыдысымызға салып аламыз одан кейін дәміне қарай тұзымызды салып тартылған етімізді де салып барлығын яғни жақсылап араластыруымыз қажет болады және де бір қолымызды осылай сулап одан кейін осылай домылақ шариктер жасап шығуымыз қажет тефтилиларымыз дайын болды енді қызып тұрған табамызға сұйық майымызды құйып сарымсағымызды салып жақсылап қуыруға кірісетін боламыз яғни сарымсағымыз кішкене қуырғаннан кейін сәбізімізді де бірден салып және де барлығын жақсылап қуыратын боламыз сәбізіміз қуырылып болғаннан кейін томат пен суымызды араластырып құйып және де дәміне қарай тұзымызды салып дайын тұрған тефтилиларымыздың барлығын салуға кірісетін боламыз яғни бұның барлығын біз 30-35 минуттай көлемінде пісіретін боламыз міне біздің тефтилиларымыз дайын болды міндетті түрде жасап көрулеріңізге кеңесімді беремін және де сіздерге ұнайды деген ойдамын өте дәмді әрі тойымды болып шығатыны сөзсіз менің басқа да видео рецепттерімді көру үшін менің каналыма міндетті түрде тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар және де басқа да жаңа видеоларымды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қоюларыңызды сұраймын сіздердің әрбір қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды міндетті түрде жасап көріңіздер және де барлықтарыңызға ас болсын